Ал Казвак вакцинасы тиімділігі өте жоғары екпенің көрсетті. Бүгінде бұл екпенің өндіріс жұмыстары Отар Биофарм зауытында іске асады. Қазір завод жабдықтары вакцинациялау режимде жұмыс істеп жатыр. 42 айында іске қосылып, жылдың соңына дейін Казвактың 2 миллион дозасын шығару жоспарлануда. Қазірдің өзінде 300 мыңнан астам қазақстандық Казвактың 2 компонентін алып үлгерген. Отандық вакцинаны дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымында тіркеу үшін қажетті құжаттары жинақталып жатыр. Елімізде шығарылатын Казвак қазіргі таңда қолданылып жатқан басқа вакциналардан кем түспейді. Клиникалық сынақтың соңғы үшінші кезеңі осы жылдың 9-шы шілдесінде аяқталды. Зерттеу нәтижесі бойынша вакциналардың кері әсері байқалған жоқ. Ол туралы соңғы есепті жазып, денсаулық сақтау министрлігіне тапсырдық. Алдағы уақытта зерттеу нәтижелері туралы мақалалар жинақталады. Қазір зерттеушілерге түсетін жүктеме өте жоғары. Мамандардың айтуынша, Казвак вакцинасының әсері 180 күн ішінде төмендейді. Сондықтан екпенің қай түрі болмасын, COVID-19-ға қарсы ревакцинация міндетті түрде қажет екенін көрсетті. Осы орайда үшінші рет екпе